Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқулығын жалғастыратын боламыз, яғни 16-17 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп, және де достарымызбен бөлісіп лайк басып кетеміз, иә? Алдағы уақытта видеоларды, сабақтарды тек тіркелген оқушылар ғана көретін болады. Сол себепті тіркеліп кетеміз. Бірінші, exercise 1. Read the first exchange in the dialogue. Is Bill at school at Jim's house, who is Mr. Smith дейді. Яғни бірде сұрақ берілген екен, жауап береміз. Bill is at Jim's house. Bill Jimнің үйінде. Mrs. Smith ол Jimнің анасы дейді. Is Jim's mom. Осылай жауап береміз. Келесі екінші жаттығу. Exercise 2. These sentences are from a dialogue between two friends. What is a dialogue about? Диалог не туралы дейді. Біріншінің жауабы, A-дің жауабы, it's about someone's room and the things in it. Біреудің үй жайында және оның ішіндегі заттар жайында екен, иә? Келесі B, listen and repeat these sentences. Осы сөйлемдерді тыңда дейді және қайтала дейді. Mind the intonation, интонацияға келтір дейді. Say the sentences in your language. Яғни тыңдауымдағы сөйлемдер сенің тіліңде қалай айтылады дейді. Солай жаза айтып беретін боламыз. Келесі үшінші жаттығу, exercise 3, listen and read. Тыңда және оқы дейді. Mark the statements, true or false. Яғни true, false-ды орындаймыз. Бірінші диалогты оқиық. Bill мен Mrs. Smith арасындағы. Bill айтады. Hello, Mrs. Smith, is Jim here? Сәлем, Mrs. Smith, Jim осында ма дейді. Hi, Bill, сәлем, Bill. Yes, he is in his room. Ол өзінің бөлмесінде дейді. Where is that? Ол қайда дейді. It's upstairs next to the bathroom. Ол ваннаның жанында дейді. Жуынатын бөлменің жанында дейді. Жуынатын бөлмеден кейін дейді. Thanks, Рахмет. Hi, Jim. Сәлем, Jim. Your room is great. Сенің бөлмең өте керемет дейді. Hi, Bill. Yes, it's really big. Сәлем, Bill. Бұл өте үлкен дейді. Hey, you've got a TV in your room. Сенің бөлмеңде теледидар бар ма дейді. Yes, and the DVD player. Және де DVD player бар дейді. And that's my computer. Және бұл менің компьютерім дейді. Fantastic, өте керемет. Hey, whose guitar is this? Мынау гитара кімдікі дейді. My brother's, менің ағамдікі дейді. He is in the school band. Ол мектеп группасында ойнайды дейді. You are very lucky. Сендер сондай бақыттысыңдар дейді. You are got everything in your room. Сендердің бөлмелеріңде барлығы бар дейді. But you haven't got your brother in the same room. Диалогты оқыдық, енді true, false-қа жауап береміз. Бірінші, Jim's room is next to the kitchen. False болады, дұрыс емес, ас үйден кейін бе дейді. Оның бөлмесі ваннадан кейін болған. His room is small, оның бөлмесі кішкентай дейді, яғни ол дұрыс емес. There is a TV in Jim's room. Jimнің бөлмесінде теледидар бар дейді, яғни бар. There is a computer in Jim's room. Jimнің бөлмесінде компьютер бар дейді, дұрыс. Jim is an only child. Jim ол үйіндегі жалғыз бала дейді, яғни ол жалғыз бала емес, оның ағасы бар, сондықтан false болады. Bill has a room of his own. Yes дейміз, Billдің өзінің бөлмесі бар дейді, яғни ол true болады. Келесі төртінші жаттығу, exercise 4. Find parts of the dialogue which mean дейді. Яғни төртінші жаттығуда Can I talk to Jim дейді. Is Jim here? Where is that? Your room is great. Yes, it's really big and fantastic. Деп жазамыз төртінші жаттығуға. Келесі бесінші жаттығу, exercise 5. Take roles and read the dialogue aloud. Яғни диалогты рөлге бөліп оқы дейді. Mind the intonation, интонацияға келтір дейді. Бұл жерде бесінші жаттығудың жауабы жоқ. Яғни бөліп, рөлге бөліп оқимыз. Келесі, your friend is coming to visit you. Show him or her around your room. Яғни алтыншы жаттығуда досың саған келеді қонаққа, соған бөлмеңді таныстыр дейді. Яғни үшінші жаттығудағы диалогқа ұқсастырып жазсақ болады. Мен мысал ретінде бір диалог қарастырдым. Бұл жерде көшіріп алу міндетті емес оқушылар.
әркім өз бетінше осыған ұқсатып жазса болады, иә. Оқымай-ақ қойын, өздерің жазып ала салыңдар. Жазып алсақ, келесі 17-ші беттегі жаттығуларға назар аударамыз. 17-ші беттің жаттығулары, яғни бұл жерде бізде текст берілген екен, иә. Эйфель мұнарасы жайында, бәйтерек туралы және Buckingham Palace дейді. Осы үш ғимарат жайында бізде текст берілген. Бірінші оқимыз. The Eiffel Tower is in Paris, France. Яғни Эйфель мұнарасы Францияда орналасқан. It is over 100 years old and it's 324 meters tall. Яғни оған 100 жыл жуық уақыт болған және де 324 метр биіктікті құрайды. There are the names of 72 famous Frenchmen in the middle of the tower. From the top of the Eiffel Tower, you can see the Oval of Paris below. Келесі бәйтерек. Бәйтерек is an observation tower in Astana, Kazakhstan. It's 105 meters tall. Its observation desk has got 2 levels. On the top level, there is handprint of the right hand of Nursultan Nazarbayev, the first president of the Independent Republic of Kazakhstan. Яғни бәйтерек ол Астанада орналасқан Қазақстандағы, ол 105 метр биіктікті құрайды және де 2 қабаты бар дейді. Оның жоғарысында, яғни Нұрсұлтан Назарбаевтың қолы белгіленген дейді. Келесі Buckingham Palace is in London, England. Англиядағы Лондонда орналасқан дейді. It's the home of the Queen of England. It's huge. It's 108 meters long and 24 meters high. There are 775 rooms in it. Яғни ол 105 метр ұзындығы, биіктігі 24 метр, ұзындығы 108 метр екен, және де 775 бөлме бар екен. Енді бірінші тапсырма орындаймыз. Reading and speaking дейді. Exercise 1. Look at the landmarks in pictures. Суреттейіз. Қараймыз. What do you know about them? Олар жайында не білесің дейді. What else would you like to learn? Write one question for each. Listen and read. Can you answer your question? дейді. Яғни, осы ғимараттар жайында не білесің? Бір-екі сөйлем жаза кет дейді. Бірінші, how old is the Eiffel Tower дейміз. Және how tall is бәйтерек. Where is the Buckingham Palace деп осылай мысал ретінде сөйлемдер жазсақ болады. Келесі екінші жаттығу exercise 2 answer the question. Сұрақтарға жауап бер дейді. Бірінші сұрақ. How old is the Eiffel Tower? Eiffel мұнарасына қанша жыл болған дейді. Жауап береміз. The Eiffel Tower is over 200 years old. Келесі what is its height? It is 324 meters tall. Yes, how tall is the Baitur Tower? It's 105 meters tall. Yes, төртінші сұрақ. What is there on the top level? A handprint of the right hand. Nursultan Nazarbayev, the first president of the Independent Republic of Kazakhstan. Келесі бесінші сұрақ. Where is Buckingham Palace? Buckingham Palace is in London and England. How many rooms are there in Buckingham Palace? There are 775 rooms in Buckingham Palace деп жауап берсек болады. Келесі үшінші жаттығу. Write and or say a sentence about each landmark in the photographs. Суретті сипаттап жазып берсек болады, айтып немесе. The Eiffel Tower is in Paris. Яғни Эйфель мұнарасы Парижде. The Baiturk Tower is in Astana. Бәйтерек ол Астанада дейміз. The capital of Kazakhstan. Қазақстанның астанасы. Үшінші, Buckingham Palace has got 775 rooms. Buckingham Palace'da 775 бөлме бар деп жауап берсек болады. Келесі төртінші жаттығу. Exercise 4. Think of a special building or other landmark in your country. Collect information, then write a short paragraph about it. Their name, location, special features. Яғни біздің Қазақстандағы бір ғимарат жайында жазсақ болады. Мысал ретінде жаздым мен бір ғимаратты.
пирамида жайында жаздым. Жазып аламыз, немесе бізде елімізде көптеген ғимараттар бар, солардың бірін алып өздерің жазсаңдар болады. Келесі 5-ші жаттығу exercise 5 create a poster of special building in your country. Біздің еліміздегі тағы бір белгілі бір атақты ғимараттардың бірін алып, сол жайында постер, яғни плакат жасаймыз, Оны әр оқушы өзі жеке индивидуально жасайтын болады. 5-ші жаттығудың жауабын өздерің орындайтын боласыңдар. Осымен оқушылар, біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Каналға тіркеліп, достарымызбен бөлісіп кетеміз,